Баршаңызға сәлем, есімім Гулфия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қыстық лечо салатын дайындаймыз. Бұл салат өте дәмді, бір рет дайындағаннан кейін жыл сайын дайындайтын боласыздар. Мен оған сенімдімін. Салатқа 3 кг қызанақ, 3 кг болгар бұрышы, укроп, 2 немесе 3 ащы бұрыш және чесноктың бір басын қосамыз. Салатты дайындауды бастаймыз. Қызанақты мясорубкадан өткіземіз. Мясорубкадан өткізу үшін мен видеодағыдай турап дайындаймын. Керек емес жерлерін алып тастаймын қызанақтың. Барлық қызанақты турадым, дайын. Енді мясорубкадан өткіземін. Бұл видеода салатты жасауға анам көмектесіп жатыр. Яғни біз далада дайындадық, сондықтан далада түсірілген видео. Қызанақты мясорубкадан өткізгеннен кейін қазанға құямыз және төменгі отта қақпағын жауып 30 минут қайнатамыз қызанақты. Қызанақ қайнағанға дейін, қайнап жатқан уақытта біз болгар бұрышын тураймыз. Яғни болгар бұрышын өз қалауларыңыз бойынша турасаңыздар болады. Ірі етіп, ұсынша етіп турасаңыздар да болады. Бірақ мен видеода көрсетілгендей 4 бұрышты етіп тураймын. Осылай маған ұнайды салатта. Салатқа басқа түсті болгар бұрышын қоссаңыздар да болады. Бізде биыл ата-анамның бақшасында қызыл бұрыш өсіпті. Сондықтан салатқа қызыл бұрыш қосып жатырмыз. Мен YouTube каналымда тағы да қыстық салаттардың рецептлері бар. Жоғар жаққа подсказкаға қалдырып кетем. Сол подсказка бойынша кіріп көрсеңіздер болады басқа рецепттерді де. Бұрышты турағаннан кейін ащы бұрышты тураймыз. Яғни бұл салатқа ащы бұрышты дәміне қарай қоссаңыздар болады. Мен 2 ащы бұрыш қостым. Ішіндегі дәнін алып тастасаңыздар да болады, немесе қалдырсаңыздар да болады. Мен бір бұрыштың дәнін алмадым. Дәнін алмасаңыздар өте ащы болады салат. Қызанақ төменгі отта 30 минут қайнады, әлі де қайнап жатыр. 3 ас қасық тұз қосамыз. Үш ас қасық сүйек май қосамыз. Бұл салатқа сүйек май аз қосылады. Бірақ өте дәмді салат болып шығады сүйек май аз болса да. Ащы бұрышты саламыз. Аздап араластырып 300 грамм қант саламыз. Бұл салатқа қан көп емес, салат өте дәмді болып шығады, сондықтан тура рецепт бойынша барлығын салыңыздар. Қант салғаннан кейін араластырып, болгар бұрышын саламыз. Болгар бұрышын салғаннан кейін төменгі отта тағы да 10 минут қайнау керек. Және қайнап жатқан уақытында салатты араластыру керек. Қақпағын жауып қоямын. Және 10 минут қайнау керек. Төменгі отта ортасында араластырамын. Қазір укропты тураймын. Бұл салатқа петрушка қоссаңыздар да болады, укроппен бірге. Бірақ мен тек укроп қостым. сақтап тұраймыз. Және 10 минут қайнағаннан кейін, міне қайнап жатыр төменгі отта. Салат өте әдемі, дәмді болып шығады. Иісінің өзі керемет, далада қазанда дайындалған кезде тіптен дәмді болып шығады. Сондықтан ойланбастан жасап көріңіздер. Баршаларыңызға ұнайды деген ойдамын. 10 минут қайнағаннан кейін укропты саламыз. Салатты жақсылап араластырамыз және укропты қосқаннан кейін тағы да төменгі отта 10 минут қайнатамыз. 10 минут қайнағаннан кейін, жаңағы укроп салғаннан кейін, уксус қосамыз. Уксус қандай және қанша қосылатыны туралы видеоның астында рецептте жазылады. Уксус қосқаннан кейін араластырып, бірден чеснокты қосасыздар. Чеснокты мясорубкадан өткізіп қостым. Тағы да жақсылап араластырып, 5 минут қайнатасыздар. Содан кейін салат дайын. Дайын салатты стерилизациядан өткен банкілерге саламыз. Яғни банкілерді қалай стерилизациядан өткізу туралы видео YouTube каналымда болады. Және осы видеоның оң жағында, жоғар жағында подсказка қалдырам. Сол жерге кіріп көрсеңіздер болады. Стерилизациядан өткен банкілерге салатты саламыз. Және салатты толығымен салып банкіге, банкілердің қақпағын жауып, аударып, жылы жерге көрпе жауып қоясыздар. Тек бір күннен кейін ғана көрпені алып, банкілерді салқын жерге қоюға болады. Осы рецепт ұнаса, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Баршаларыңызға ас болсын.